Қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздермен шоколадты шифонды бисквиттің жасалу жолымен бөлісемін. Ол өте дәмді, жұмсақ, кеуекті және ылғалды болып шығады. Сондықтан қосымша сіңіруді қажет етпейді. Бисквит қарапайым өнімдерден жасалады. Бізге қажетті құрамдар: 6 жұмыртқа, 180 грамм қант, 155 грамм ұн, 25 грамм какао, 50 грамм сұйық май, 60 грамм сүт және 1 шай қасық қопсытқыш қажет. Алдымен барлық құрғақ ингредиенттерді, яғни ұн, какао және қопсытқышты араластырып аламыз. Какаоның кесектері болмас үшін електен өткізіп саламыз. Барлығын жақсылап венчикпен араластырамыз. Одан кейін жұмыртқаның ағын сарысынан абайлап бөліп аламыз. Ақуызға арналған ыдыс құрғақ және таза болуы керек. Сары уызды шетке қалдыра тұрамыз. Жұмыртқаның ағына шым-шым тұз қосып, миксердің орташа жылдамдығымен жұмсақ үлпілдек көбік пайда болғанша 1-2 минуттай айналдырамыз. Осындай көбік пайда болған кезде қанттың 3/2, яғни 100 граммдай бөлігін азғантайдан себелеп отырып, тығыз тұрақты масса болғанша шамамен 5-6 минуттай миксермен максималды жылдамдықта айналдырамыз. Бірақ сонымен бірге ақуызды шамадан тыс айналдыруға болмайды. Олар жұмсақ, жылтыр болуы керек, бірақ бос, борпылдақ болмауы керек. Ыдысты төңкергенде ол ешқайда ағып кетпей, өзінің формасын өте жақсы ұстап тұруы қажет. Енді жұмыртқаның сарысын алып, қалған қантты сеуіп, миксермен айналдырамыз. Шамамен 2-3 минут бойы ағарып және 2 есе көтерілгенше араластырамыз. Сары уызды ақуыз массасына салып, силиконды қалақшамен 1 келкі болғанша араластырамыз. Сосын сүт пен сұйық майды бірге араластырып алып, массамызға құямыз да тағы да 1 келкі болғанша араластырамыз. Сосын оған құрғақ қоспаны електен өткізіп, 2-3 бөліп себелеп, силиконды қалақшамен абайлап, бірақ сенімді қозғалыспен төменнен жоғары қарай айналдыра отырып араластырамыз. Ұзақ араластыруға болмайды, өйткені массамыз үлпілдек күйін жоғалтуы мүмкін. Құрғақ қоспаның түйіршіктерінің жоқтығына көз жеткенде араластыруды тоқтатамыз. Алдын ала форманы дайындап қоюыңыз қажет. Мен диаметрі 20 см, биіктігі 8 см болатын кольцода пісіремін. Төменгі жағын фольгамен жабам. Кольцоның жан жағын ештеңемен майламаймыз. Бұл бисквиттің жабысып көтерілуіне көмектеседі. Бисквиттің биіктігі 2 есе өсуі керек. Дайын массаны қалыпқа құйып, оны аздап тегістейміз де, оны бірден пешке саламыз. Бұл уақытта пеш 160-165 градуста қызып тұруы керек.
Пештің конвекциясыз жоғарғы және төменгі қыздыру режимінде шамамен 45-50 минуттай пісіреміз. Бисквит семіп қалмауы үшін пешті алғашқы 20-25 минутта ашпаймыз. Мен өз жағдайымда 160 градуста 45 минут пісірдім. Сондай-ақ бисквитті шамадан тыс ұстауға да болмайды, әйтпесе ол кеуіп кетеді. Бисквиттің дайындығын ағаш таяқшамен тексеруді ұмытпаймыз. Бисквиттің ортасына таяқшаны салғанда ол құрғақ және таза шығуы керек. Пештен шығарған кезде семіп қалмас үшін оны торға төңкеріп қоямыз. Бисквит бөлме температурасына дейін салқындаған кезде фольганы алып тастап, ұзын пышақпен формадан шығарамыз. Содан кейін тағамдық пленкамен орап, тоңазытқышта кем дегенде 2 сағатқа қалдырамыз. Тіпті түнімен де тұруға болады. Бойындағы ылғал біркелкі бөлінеді, ал бисквитті кесу әлдеқайда оңай болады. Алдымен үстіңгі қабығын жұқалап кесіп аламыз. Содан кейін 4 немесе 5 коржға бөлеміз. Видео ұнайды деп сенемін. Сіздерге сәттілік, көріскенше.